Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, ұстаздар. Кезекті өзіміздің сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жүргізуші, жүргінші, кім жолда басынды? Водитель, пешеход, кто прав? Бүгінгі сабағымыздың мақсаты жүргіншілерді тәрбиелеу бойынша жұмыстың тиімділігін арттыру және балалардың жол көлік жарақатын ескерту. Цель нашего интерактивного урока – повышение эффективности деятельности по воспитанию законопослушных пешеходов и предупреждение детского дорожно-транспортного травматизма. Бүгінгі сабағымызда қоятын міндеттеріміз әр адамның басты құндылығы ретінде денсаулықты сақтау бойынша өз іс-әрекетіне жауапкершілік сезімін тәрбиелеу, жол қозғалысына қатысушыларды заңға бағынуға тәрбиелеу, нақты жол қозғалысы жағдайында қауіпсіз тәртіптің дағдысын бекіту. Задачи. Воспитание чувства ответственности за свои действия по охране здоровья как главной ценности каждого человека. Воспитание законопослушных участников дорожного движения, закрепление навыков безопасного поведения в условиях реального дорожного движения. Балалардың жол көлік жарақатының мәселесі ерекше өзекті. Өйткені жол көлік оқиғасы орын алған кезде біздің балаларымыз қаза табуы немесе жарақат алуы мүмкін. Проблема детского дорожно-транспортного травматизма занимает особое место, так как при совершении дорожно-транспортных происшествий гибнут и получают увечья наши дети. 2015 жылы жүргіншілердің қатысуымен облыс көлемінде 164 жол көлік апаты орын алды. Бұнда 2 бала көз жұмды. 168 кәмелеттік жасқа толмаған балалар әр түрлі дәрежеде дене жарақатын алды. Бұл 14 жылмен салыстырғанда жол көлік оқиғалар саны 14,7% артты. Жарақат алғандар саны 13,5% артты. Уважаемые дети, учителя, обратимся к статистическим данным детского дорожно-транспортного травматизма. За 2015 год в области с участием пешеходов было допущено 164 дорожно-транспортных происшествия. В них погибли двое детей и были травмированы 168 несовершеннолетних. По сравнению с предыдущим 2014 годом, количество автоаварий с участием детей увеличилось на 14,7%. По количеству травмированных на 13,5%. По смертности на дорогах наблюдается снижение на 66,7%. Құрметті балалар, жиі жол көлік апаттарына бізде ұлдар түседі екен. 2015 жылы 11 бала қаза тапса, жалпы жүргінші жолаушы ретінде бұнда 11 баладан 7-еуі ұл балалар, 4-еуі қыз балалар болып табылды. Жарақаттанған 380 баладан 204-і ұлдар, 176-ы қыздар. Дорогие ребята и учителя, обратимся к статистическим данным по половому признаку несовершеннолетних. В 2015 году среди погибло у нас 11 детей в качестве пассажиров и пешеходов. В том числе погибли 7 мальчиков и 4 девочек. Часто дорожно-транспортные происшествия у нас попадают мальчику в силу возрастных психофизиологических особенностей. По травмированным 380 детей травмировано, из них 204 составляют мальчики и 176 это у нас девочки. Причем возраст у нас идет среднего и начального звена. Балалардың қатысуымен болған әрбір 11-ші жол көлік оқиғасы балалардың өз кінәсінен болады. Жол апаттарына көбінде 7 мен 14 жас аралығындағы оқушылар ұшырайды. Ең апатты күндер дүйсенбі, бейсенбі күндері.
ең апатты сағаттар 14 пен 18 сағат аралығы. Балалардың кінәсіне болған жол көлік оқиғалары негізгі себептері тоқтап тұрған көліктің артынан шыға ету, келуі, рұқсат етілмеген жерден жолдан өту болып табылады. Каждое 11-е дорожно-транспортное происшествие с участием ребенка происходит по вине самих детей. Наиболее подвержены дорожным авариям школьники в возрасте от 7 до 14 лет. Наиболее аварийные дни – это понедельник, четверг. Наиболее аварийные часы – с 14 до 18 часов. Основные причины ДТП по вине детей – выход детей из стоящего транспорта, переход проезжей части в неустановленном месте. Прежде чем приступить к изучению системы «водитель-пешеход», необходимо определять понятие «водитель» и «пешеход». Пешеход – это лицо, находящее вне транспортного средства на дороге и не производящее на ней работы. Пешеходом приравниваются физические лица, передвигающиеся в креслах, колясках для инвалидов, ведущие велосипед, мопед, мотоцикл, везущие санки, тележку, детскую коляску. Водитель – лицо, управляющее транспортным средством, погонщик, ведущий по дороге скот, стадо вьючных, упряжных или верховых животных. Жүргізуші жүргінші жүйесін зерттеу алдында жүргізуші және жүргінші терминдеріне түсінік беру қажет. Жол жүру ережелеріне түсінетін болсақ, жаяу жүргінші бұл жолда көлік құралынан тыс жерде тұрған және онда жұмыс жүргізіп жатпаған адам. Мүгедектерге арналған кресло арбалармен жүріп тұратын, велосипедті, мопедті, мотоциклді жетелеп әкеле жатқан, шана, арба, балалар арбасын сүйреп келе жатқан жеке адамдар жаяу жүргіншілерге теңестіріледі. Келесі ұғым – жүргізуші. Жүргізуші – бұл көлік құралын басқаратын адам, жол бойымен мал, табын, жүк артылған жегілген немесе мініс малын айдаушы. Жаяу жүргіншілер өткелі. Жүру бөлігінің 5-16-1, 5-16-2 белгілермен, яғни бұл жүргіншілер өткелі деген жол белгісіні білдіреді, және 1-14-1, 1-14-3 таңбалармен белгіленген және жаяу жүргіншілердің жолдан өту үшін бөлінген жолдың жүру бөлігінің учаскесі. Жалпы бұны айтатын болса, барлық жол қатысушылары біледі. Жол белгісі көк түсті, ішінде таңбалар салынған және адам кетіп жатыр төрт бұрышты. Оны барлық балалар біледі, немесе біз оны жүргіншілер өткелінде таңбаларды басқаша да зебра деп атап кетеміз. Таңба болмаған жағдайда жаяу жүргінші өткелінің ені жол өсі бойынша 5-16-1 және 5-16-2 белгілерінен арасындағы арақашықтан айқындалады. Осында және бұдан әрі жол белгілерінің нөмірленуі осы қағидаларға екінші қосымшаға сәйкес жүргізіледі. Яғни, егер жол таңбалары жоқ болған кезде, сіздер жол белгісі жүргінші өткелі деген сол белгілер екі ортасыменен өтуге жолды рұқсат беріледі. Пешеходный переход – это участок проезжей части дороги, обозначенный знаками 5-16-1, 5-16-2 или разметкой 1-4, 1-4-3 и выделенной для движения пешеходов через дорогу. При отсутствии разметки ширина пешеходного перехода определяется расстоянием между знаками 5-16, 5-16-2 по оси дороги. Жүргіншілер өткелі қақтығыс аймағы деп саналады.
Өйткені жүргінші осы жерде өзін қандай жағдай болса да дұрыс екен деп санайды. Ал жүргізуші бір жүргінші әлі жүргінші емес деп есептейді. Және өткізбеуді жөн санайды. Пешеходный переход является зоной конфликта, так как пешеход считает, что он прав в любом случае, а водитель, в свою очередь, считает, что один пешеход – это еще не пешеходы, и не пропускает его. Жолдардағы қақтығыс жағдайларға жеткізбеу үшін сіздерге келесі ұсыныстарды береміз. Чтобы избежать конфликтных ситуаций на дороге, мы предлагаем следующие рекомендации. Переходите дорогу только в специально отведенных для этого местах. Первое. На пешеходном переходе, обозначенном зеброй и знаками пешеходного перехода. Второе. На пешеходном переходе со светофором и зеленым сигналом. Третье. По подземному или наземному переходу. Жолды арнайы жерлерден өтіңіздер. Бірінші, зебрамен жүгіншілер өтпесінде таңбаланған және жүгіншілер өткелі белгілермен белгіленген өткелдерде. Екіншіден, бағдаршам орнатылған жүгіншілер өткелде және жасыл бағдаршамның сигналына ғана. Үшіншіде, жер астындағы немесе жер үстіндегі өткелдерден жолды өтсеңіз, сіз қауіпсіз жағдайда боласыз. Жол қозғалысы ережелерін бұзған үшін жүргінші Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша жауапқа тартылады. За нарушение требований правил дорожного движения пешеход несет ответственность согласно кодексу Республики Казахстан об административных правонарушениях. 16 жасқа толған тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Жасы 16-18 аралығындағы кәмелеттік жасқа толмағандардың әкімшілік істері кәмелеттік істер бойынша комиссияның қарауына әкімшілік теріс қылықтары жолданады. Административной ответственности подлежат лица, достигшие 16 лет. Дела об административных проступках несовершеннолетних в возрасте от 16 до 18 лет, как правило, передаются на рассмотрение комиссии по делам несовершеннолетних. Жол қозғалысы ережелері бұзған үшін жүгінші келесі баптар бойынша жауапқа тартылады. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 615 бабы 1 тармағы бойынша жаяу жүгіншілердің және жол жүрісіне өзге де қатысушылардың жол жүрісі қауіпсіздігін қамтамасыз ету қағидаларымен белгіленген талаптарды орындамауы 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Келесі 615 бабының 2 тармағы бойынша осы баптың 1 бөлігінде көзделген жәбірленушінің денсаулығына қылмыстық жазаланатын іс-әрекет белгілері жоқ, зиян келтіруге әкеп соққан не материалдық залал келтірген әрекет 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. За нарушение правил дорожного движения пешеход несет ответственность по статьям. Статья 615, часть 1 Кодекса Республики Казахстан об административных правонарушениях. Нарушение правил дорожного движения пешеходом или иным лицом, участвующим в процессе дорожного движения, предусматривает ответственность в виде штрафа в размере 5 МРП. Статья 615, часть 2 Кодекса Республики Казахстан об административных правонарушениях. Действие, предусмотренное частью 1 настоящей статьи, повлекшее причинение потерпевшему вреда здоровью, не имеющего признаков уголовно наказуемого деяния, либо причинившего материальный ущерб. Третье. Влечет штраф в размере 10-месячных расчетных показателей. Жүгіншілер өткелінде жүгінші көлік құралдардың алдында басымдығы болғанымен, бағдаршамның жасыл сигналына қарай
жүргінші өтпесінен өтпес бұрын көліктердің жылдамдығы жоғары болған жағдайда оның тежеу жолы көбейеді екен естен шығармауы қажет. На зебре пешеход имеет преимущество перед транспортным средством, но, ступая на пешеходный переход, на зеленый сигнал светофора, помните, что при большой скорости тормозной путь транспортного средства значительно увеличивается. Что же такое тормозной путь? Тормозной путь – это расстояние, которое проходит транспортное средство с момента срабатывания тормозной системы до полной его остановки. Екі жақты жүру жолдарында жүргіншілер өткелінен өтпес бұрын жақын келе жатқан автокөліктерге көз жеткізіп қана жолдан өту қажет. Көліктер тоқтаған соң ғана жолды өтуге рұқсат беріледі. Переходя дорогу с двусторонним движением по пешеходному переходу, посмотрите налево, затем направо. Убедитесь, что нет приближающегося транспортного средства или оно остановилось. И тогда переходите дорогу. Не перебегайте дорогу перед близко движущимся транспортом. Выходя из трамвая на остановке, посмотрите направо, оцените обстановку. Водитель машины должен остановиться за трамваем и пропустить пассажиров, выходящих из него. Пешеход должен обходить трамвай спереди, чтобы не попасть под тот, что едет в противоположную сторону. Автобус или троллейбус мы должны обходить сзади, чтобы не быть сбитыми машинами, которые обгоняют или объезжают автобус или троллейбус. За городом нужно идти по обочине дороги навстречу движущемуся транспорту. И помните, соблюдение правил дорожного движения сохранит вашу жизнь. Құрметті оқушылар, жолға шыққанда абай болған жөн. Жолды тек бағдаршамның жасыл сигналына ғана қарай өтеміз. Және де егер тротуар жоқ болған жағдайда көлік құралдарына қарама-қарсы сіздер жүресіздер. Себебі сіздер келе жатқан көлікті көре алмай қаласыздар. Сондықтан тротуар болған жағдайда, оң жақтан ұстанасыздар. Тротуар болмаған жағдайда көлікке қарама-қарсы жүресіздер. Және де жолдың үстіндегі жағдайға баға беретін сіздерде мүмкіндіктеріңіз болады. Трамвай тоқтайтын жолдарда сіздер жолдың үстінде тосып күтіп қажеті жоқ. Жолдың бойында, жолдың шетінде сіздер трамвайды күтесіздер. Тек трамвай келіп тоқтап есігін ашқан жағдайда ғана жолдың үстіне шығып трамвайға отыруға рұқсат беріледі. Қалған жағдайда өте қауіпті және көліктің астына түсу мүмкіндігі бар. Және де балалар, трамвайдан шыққан кезде абайлап, барлық көліктер тоқтағанын күтіп алып қана жолдан өтуге рұқсат беріледі. Құрметті мұғалімдер, біздің балаларымыздың қауіпсіздігі олардың қолдарында. Бірақ сіздермен біздер бірлесіп оларға жол жүру ережелерін көрсетіп, нақты үйретсек, сол кезде ғана балалардың өмірін біз сақтай аламыз. Бүгінгі сабағымызды өткізген қалалық қозғалыс жасыл инспекторлар штабының жетекшісі Галина Ивановна Дроздова және сіздермен бірге сабақ жүргізген әкімшілік полиция басқармасының аға инспекторы Ақгүл Атудинова. Назарларыңызға рахмет. Уважаемые родители, коллеги, учащиеся, мы заканчиваем серию интерактивных уроков по правилам дорожного движения. Надеемся, что они вам помогут в предупреждении детского дорожно-транспортного травматизма. Желаем вам безопасной дороги. До новых встреч в новом учебном году.